Түркістан облысында су тасығанда сақтық үшін көшірілген тұрғындар үйлеріне оралды. Қауіп сейіліп, жағдай тұрақталды. Төтенше жағдайлар министрі су жүрген аумақтарда тікұшақпен шолып шыққан. Сырдария мен Арыс өзені және Шардара су қоймасындағы судың деңгейі бақылауда тұр. Юрий Ильин Сауран ауданындағы 4 ауылда болып, жұртшылықпен кездесті. Мәселелерін тыңдап, жағдайды түсіндірді. Зиян келген аумақтарды аралап шықты. Шығынды есептеу бойынша комиссия жұмыс істейтінін жеткізді. На сегодняшний день они большей части уже ликвидированы. Бүгін бірнеше аймақты аралап шықтым. Кешегі су басқан елді мекендерде жағдай тұрақты. Барлығын бақылауда ұстап отырмыз. Қазір қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Келген шығын есептеліп, жергілікті бюджет есебінен қалпына келтірілетін болады. Мамандар мен техника толық жеткілікті. Енді Қазығұрт пен Төлеби сияқты таулы аудандарда қауіпсіздікті күшейтіп жатырмыз.